Құлақ асқаттың қылығы. Авторы Ынтымақ Сейтақынұлы. Ат ердің қанаты деп тарихта баһадүр бабаларымыздың жанына балаған жүйрік жорға тұлпарлары қаншама. Ең әуелі осы жылқы түлігін қолға үйреткен түріктер, яғни қазақтар деп те айтылады. Төрт түліктің ішінде ең басты хайуан саналатын жылқы баласы, адамзаттың мінсе көлік, арса түйе, жесе тамақ болып, басқа малдармен есептегенде қолында болмаса болмайтын жан серік еді өткен ғасырларда. Әр дәуірдің алыптарының ұшқан құс, жүгірген аң жетпейтін жанына балаған тұлпарлары болған. Сонымен өткен ғасырдың, яғни 1984 жылы үкімет Тайқазандағы малды жекенің қолына тең үлестіріп бөліп берді. Осы барыста атадан бұлаға жалғасқан жылқы құмар халық қолындағы тағалы тайын, Алтайдың ақырған 6 ай қысының беті қайтып, жер бетіне көк шыға баттап, арысы аймақтық, аудандық аламандарға апарса, ал қалғандары ауыл арасындағы торқалы той, үлкен астардан жүйріктерін сынап жатты. Әр аудан, әр ауылдық, әр қыстақтар ішінен де санаулы бапкерлер шығып, туған елінің мәртебесін асырып, бүкіл жүйріктерін жетелеп үлгірді. Соның бірі болса да бірегейі, Алтай тегене құйрық қой атағын алған Көктоғай ауданы, Дүре қалашығы ұзақты қыстағынан да жүлделі жүйріктер саны көбейді. Яғни, Рәшқанның қараты, Зәкердің кераты, Белекейдің көгаты, Мәсіғұттың қоңыраты, Ырысқанның қоңыраты, Жамиғаның құлақ асқаты, Бұйрақанның қарағасқаты, Сәбиқанның қараты, Нәзірбектің кераты бастатқан жүлделі жүйріктер қарызып алдыдан көрінді. Соның ішінде бүгін тілімізге тиек болып отырған Жамиғаның құлақ асқасы. Жамиға Оралханұлы азаттықтың ақ таңымен бірге 1949 жылы дүниеге келген. Әкесі Оралхан мал десе ішкен асын жерге қоятын, қағылезде ширақ адам екен. Әрі сол азаттық қарсаңында ең алғашқы партия ұйымына мүше болып, ұйымның міндетін атқарып, өзі таңдап сүйген жылқы бағу кәсібімен шұғылданыпты. Ал Жамиға Оралханұлы сол азаттық таңын сәби жүрегіне ең алғаш сіңіргендіктен бе, ел кезек, жайдары, жүзінен күлкі үйіріліп тұратын адам еді. Оқу бітіріп қоғамға шыға, әкесіне ілесіп жылқы соңына жүріп, осы бір желмен жарысқан жануарға жаны жақын болып, түр тұлғасына ерекше назар аударып, бала жасынан ақ ат сыншысы атағын алыпты. Сөйтіп жүрген күндердің бірінде Тайқазанның тамаша бір саясаты шығып, яғни Хуагопың бас шужи болып тұра қалғанда жекеге озат малшыларға бір-бір атқып мінетін тай бұрыштатыпты. Осы барыста Оралхан шаңырағына да кенже туған құлақ асқа тай тиіпті. Отау болып бір шаңырақ көтеріп кеткен Жәкең әке үйіндегі жаман жабағыға көзі түссе де, белдеуінен сұрап алып кетуге батылы барсын ба? Сөйтіп жүргенде 1981 жылы Оралхан ақсақалдың үйіне Боғдадан нағашылары жолаушылап келіпті. Қазақтың ата жолын ұстанған Оралхан ақсақал тек қолындағы жанына балаған құлақ асқа дөненді, жолаушы кетерде жетелетпекші болып баласымен ақылдасыпты. Әке сөзінде кетпейтін Жәкең, жарайды, әке, айтқаныңыз дұрыс. Бір өтінерім құлақ асқаны маған беріп, менің қолымдағы кердененді жетелестеңіз деген ұсынысын қояды. Атқұмар ұлының осы құлақ асқаның мүшесіне бір белгі байқап жүргенін сезген аңғарлы әке разылығын беріп, айырбас жасап, жолаушыларға кердененді жетелетіпті. Ат сыншысы болса да, бір қазанның сан мыңдаған жылқысынан көңіліне торларлықтай тақымына
ат мінбегеніне өкініп жүрген Жәкең құлағасқа белдеуіне байлаған күннен бастап бұрынғылардың ат баптау әңгімелерін көп естіп, өзінің неше жылғы тәжірибесіне сүйене отырып, басында айтылған Дабаугерден кейінгі аламандарға бабын тауып баптап, құлағасқаны қосты да жіберді. Бойында жүйріктік бітімі бар салқы төс, кең тынысты құлағасқа иесінің талғамын тауып, баптауының арқасында әуелгі аламанда Қарозов алдыға келді. Содан бастап-ақ Жәкеңнің аты алталашқа тарап кетті. Құлағасқа жиыны 50-60 рет аламанға қатынасып, 40 рет бірінші болып келіпті. Жануардың ең айыбы, Қарозов алдыға шыққан соң құйқылжып арылып ерлі секіріп ойын ақтап отырады екенде, бейғам келе жатқан шабандозды қапияда жығып кететін әдеті бар дейді. Бәлкім, олай болмағанда әр көмбе сайын алдымен келіп отыруда ғажап емес қой. Ендігі әңгіме тиегін тақырыпқа бұрып, неге құлағас қаттың қылығы деп қойдық. Осы жөнінде айта кетуді жөн көрдім. Жәкең бастапта айтқандай, кісі көңілін қалтырмайтын жайдары мінезді адам еді. Сол құлағасқа Қарозов сан мәрте аламанда алдыда келе жатқанда, бәз біреулерше айқайлап, менің атым екен деп, топтан озып жүгірмей, тек елдің артын ала тұрып, осы құлағасқаның қылығы деп көзіне жас алып, қуанышын көз жасынан ғана білдіретін ақ көңіл адам еді. Бәлкім осы жеріне келгенде сіздің де оқып отырып жанарыңызға жас іркілуі мүмкін. Өйткені жас адамдар қуанышын басқалардың көңілін ауыртып алмау шартасында ғана көңіл күймен бейнелейді ғой. Жәкеңнің бұл қылығы сол кездегі аты артын ала келетін туыстастарының көңілін қалдырып алмау үшін болса, енді бір жағы қуанышын жасыра білетін менменсіп кеуде байлықтан аулақ нақ ізгілікті өнегелі қасиет еді. Бүгінде партияның абзал саясатының арқасында сан мәрте аламандар өтіп жатыр. Аты бірінші келген шынара бапкерлердің бүкіл бәйге төбені басына көтеріп, даяға шыға күш бермей даурығып жатқанын көріп, қайран жүрегі жұмсақ қартымай, жүйрігі жүлделі келсе де, баяғы сол ел артында тұрып көзіне жас алып, құлағас қаттың қылығы деп күбірлеп тұратын азаматтығымен арын қатал арып жүретін Жәкеңді сағына еске алып, бір күрсініп қоясың. Сол жер жылжыса да жылжымайтын жайдары мінез қартымыздың арадан аттанғанына да міне 12 жылдың жүзі болыпты. Адам өзі мың жасамайды, ұрпағымен мың жасайды. Дегендейін, қазірде Атбек әкеміздің 4 ұл, 2 қызы, яғни Табыс Тасқын, Нұраш, Күлпәш, Балғын, Шалғын қатарлы ұрпақтары, қартайған аналары Нұрбола Сұлтан қызының ақылында шаңырақтарын шақпай ұстап, ұрпақтарының ұясында жайғасып отыр. Әсіресе Атбек әкеміздің атын сақтап, есімін елге жалғап жүрген ұрпақтарынан әнші, қаламгер, сазгер, Тасқын Жәмиғаұлы талайымызбен таныс азаматымыз ғой. О, қадірлі әке, сіздің бапкерлік өнеріңіз бен ізгілікті өнегелі қасиетіңіз жылқы жәнді жігіттерге жұғысты болсын, және ұрпағыңыздың ұрпағына жалғассын. Белдеуіңізден тұлпар кетпесін деген ақ тілегімді білдіре отырып, мақалама соңғы нүкте қоюды жөн көрдім. 2022 жылы 3 айдың 25-і.